Армысыздар, баста аппаратқарына жұмысын жалғастырады. Эфирде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Келер жылдан бастап, ең төменгі жалақы 1,5 есеге дейін артаталы. Шаруасын дөңгелетіп отырған кәсіпкерлерге салықтық жеңілдіктер жасалады. Жағымды жаңалық мұнымен бітпейді. Алдағы 3 жылда, 3 ауысымды және апатты мектептер жойылады. Бастысы мұғалімдерді жөнсіз жұмсау тыйылады. Елбасы халыққа кезекті жолдауында осындай міндеттер жүктеді. Президент қаражатты бөлуде алдымен әлеуметтік сала, содан соң қауіпсіздік пен инфрақұрылымға ерекше мән беру керектігін айтты. Бұл айтылған әр сала бойынша атқамінерлерге жүктелген тапсырма аз болмады. Түптеп келгенде бұл шаралар халықтың әл-ауқатын арттырып, өмір сүру сапасын жоғарылату керек. Назерке Абдрахманқызы рет-ретмен баяндайды. Елбасының жолдауынан халық жылда бір жағымды жаңалық күтеді. Ал атқамінерлер алдағы уақытта нендей шаруа тындыру керектігін қаперге түйеді. Бұған дейінгі соңғы екі жолдау басылым беттерінде жарияланған болатын. Бүгін міне президент қарамағындағыларды өз резиденциясына жинады. Халық қалауларда осы жерден табылды. Мемлекет басшысы өзін жағымды жаңалықтан бастады. Қазір ең төменгі жалақы 28 мың болса, келер жылы 42 500 теңгеге дейін өседі. Бұл дегеніміз 1 300 000 азаматтың айлығы 30% артады деген сөз. Мемлекеттік қызметкерлердің де еңбек ақысы 35% көтеріледі. Демек, 275 мың мұғалім мен балабақша тәрбиешісінің, дәрігерлер және әскерилердің табысы ұлғая түспек. На эти цели из республиканского бюджета на 2019-2021 годы надо выделить 96 миллиардов тенге ежегодно. При рассмотрении бюджета, я думаю, парламент это учтет. При этом теперь минимальная заработная плата не будет привязана к прожиточному минимуму. Новый размер минимальной заработной платы станет катализатором роста оплаты труда в целом по экономике страны. Надеюсь, данная инициатива будет поддержана всеми нашими крупными компаниями и иностранными, и собственными, которых я пригласил сегодня в этот зал. Жолдау кәсіпкерлер үшін де жағымды жаңалыққа толы болды. Дәл осы іскер азаматтарды қолдау мәселесін елбасы әрдайым басты назарда ұстайды. Қолайлы жағдай жасау керектігін үнемі айтады. Енді міне салықтық амнистия жасау керек деп отыр. Бұл шара шағын және орта бизнестің тынысын ашып тамырына қан жүгіртер сөзсіз. Президент жүктеп отырған басты міндет ішкі нарықты отандық өніммен қамтамасыз етіп экспортты арттыру. Нұрсұлтан Назарбаев тек айтып қана қоймай, бұл мәселені өзі үнемі қадағалап отырады. Аймақтарға жұмыс сапары кезінде уақыттың тығыздығына қарамастан отандық кәсіпорындарға арнайы барды. Кезінде Қазақстанда шығарылған костюмді киіп көпке үлгі көрсетті. Қаржылай қолдау да аз емес. Бүгін тағы үкіметке қазынадан жыл сайын 500 миллиард теңге бөлу тапсырды. Ал ұлттық банк қаржы ұйымдарын демеу арқылы кәсіпкерлердің ісін дөңгелетуге қолдау көрсетуі тиіс. Ақсап тұрған қайта өңдеу саласын дамыту алдағы міндет. Назбанку для решения задачи доступного кредитования приоритетных проектов поручаю предоставить долгосрочную тенговую ликвидность банкам в размере не менее 600 миллиардов тенге. Но правительство и Нацбанк должны проводить эти деньги под жестким контролем. Эти долгосрочные кредиты должны идти, Бахчан Абдирович, на те объекты, которые мы укажем, вот это сделайте, нам очень важно. Вот сейчас я вам говорил, сейчас строится крупный мясокомбинат и завод в Южном Казахстане, да, Алматы области, да. Супер! Заходит бык, и ничего с него не остается. Все перерабатывается. Второй завод поставить в Северном Казахстане, то же самое. Это как пример. Также могут быть предприятия, которые нам архи нужны, именно туда направить и проследить, как деньги освоились, как это предприятие. Я сам буду каждый день следить, я вам скажу, какой контроль я установлю. Ал алаяқтықпен толағай табысқа кенелмек болған көленкелі бизнеске енді женіл болмайды. Келер жылдан бастап салықтан жалтарып занды белшесінен басқандарға салынатын айыппұл 50 айлық есептік көрсеткішке дейін артады. Ал осындай қылмыстарды анықтайтын экономикалық тергеу қызметінің функциясы енді қаржы мониторингі комитетіне беріледі. Мы должны идти к безналичной экономике. Именно там, где идет наличность, там и идет взятки, там и идет нарушение. И экономика находится в тени, не платит налоги ни в пенсионный фонд, ни в социальные фонды. Правительству надо принять действенные меры
по сокращению теневого оборота в экономике как минимум на 40% за 3 года. Чтобы бизнес мог начать работу с чистого листа, также поручаю с 1 января 2019 года приступить к проведению налоговой амнистии для малого и среднего бизнеса. Хорошо, что вы аплодируете, но не все так гладко, как это надо понять. Во-первых, есть бизнес, который честно платит налоги. Он завтра скажет, этому списали, а мне чего не списали. То есть речь идет о списании пени и штрафа, если он заплатил основной налог государству. Жемқор шенеуніктер міндетті түрде жазалануы қажет. Мемлекет басшысы ұлттық қауіпсіздік комитеті өкілдеріне осындай тапсырма берді. Себебі шені биік лауазымы жоғары бастықтар қызметкерлеріне жиі қыспақ көрсететін көрінеді. Осы ретте президент әл көрсететін шенеуніктерді жаппай ұстап тиісті жаза қолдану тапсырды. Сондай халықтың сотқа деген сенімін арттыруға да мән берді. Бұл бағытта бірталай шаралар қолға алынды, алайда көздеген межеге қол жеткізе алмай келеміз. Халық әлі күнге дейін президентке хат жазып мәселесін шешіп беруді сұрайды екен. Я еще раз сегодня вынужден поручить Верховному суду совместно с правительством до конца года выработать соответствующий комплекс мер. Я не знаю, жиырма жеті жыл болды тәуелсіздігімізге. Баяғы судьялар отыр. Мен жаман деп айта алмаймын мұның барлығын. Но ведь не решают вопросы на уровне. А? Жақып. Не болды? Нового назначили тебя на эту работу, опытного человека. Қаз жоғарғы сот кеңесімен бірге, мынау соңғы берген тапсырмаңызға сәйкес, біз мынау кандидаттарды мұқият қарайтын болдық. Соңғы екі конкурс өтті, 80 адам өткізді, 60 адам өткізді. Одан сол екі конкурс 140 адамнан 5 адам судьялыққа осындай ұсынылып отыр. Елбасы Жақып Асановты сұрақ астына алып қана қоймай, жоғарғы сот кеңесіне де ескерту жасады. Высший судебный совет, Талғат, я тебе для чего туда поставил? Білесің ғой? Чтобы не спрашивали тебя, сколько стоит стать судьей? Сколько дать надо? Одно таксы в районе, другое таксы члена областного суда. Высший судебный совет, ты сито для прохождения судебной работы. Я не могу же 100 раз это повторять. Я всегда считал из большого громадного опыта, если в ведомстве не решается вопрос, то надо менять руководителя. Железно работало всегда. Я не хочу только что назначенных людей снова менять. Если дело потребует, придется это делать. Ішкі істер органдарында түбегейлі өзгеріс күтіп тұр. Барлық полицияны қайта аттестациядан өткізіп, тек мықтыларын қалдыру керек. Елбасы сала министріне тиісті тапсырма берді. Осылайша полиция жазалаушы таяқ емес, халықтың көмекшісі болады. Будут внедрены новые современные форматы работы с населением. Кардинально изменены критерии оценки полиции. Надо перевести работу полиции на сервисную модель. В сознании граждан должно укрепиться, что полицейский не карает, а помогает в трудной ситуации. Ты должен предложить, не кто-нибудь. Лучших специалистов у нас нету. Поэтому ты генерал и ты министр. Вместе с аппаратом и Советом безопасности. Предложите мне новую структуру на опыте других стран. Президент полицейлерді оқытатын мекемелердің санын қысқарту тапсырды. Ал үнемделген қаражатты олардың жалақысын өсіруге жұмсау керек. Баспанамен қамту мәселесінде шешу қажет. Егер полицейлер жетпей жатса, онда дайын заңгерлерді алып қайта оқытуға болады. Надо их образованных взять. Полицейская академия на Западе за 6 месяцев готовит полицейского. Учит простым приемам, закону, как обращаться с человеком. Надевает погону, иди работай. А у нас 5 лет. Учим и кого выпускаем? Дать хорошую зарплату этим юристам, и они будут работать. Ішкі істер органдарын өзгеріс күтіп тұрса, білім сапасын жөнсіз реформалай беруді тоқтату керек. Президент шек жоқ өзгерістердің кесірінен оқушылардың сапалы білім алуы кенжелеп қалуы мүмкін деді. Сондықтан Қазақстандағы барлық орта мектептерге Назарбаев зияткерлік білім ошағының әдістемесін енгізу қажет.
Бұл қадам жасанды интеллект қалыптастыруға, оқушылардың жаңа технологияны меңгеруіне және инновациялық жобалар жасауына мол мүмкіндік бермек. Ал шәкірттерді, білім нәрімен сусындататын ұстаздарды жөнсіз жұмсауды елбасы доғаруды ескертті. Считаю необходимым разработать и принять в следующем году закон о статусе педагога. Он должен предусмотреть все стимулы для учителей и работников дошкольных организаций. Сократить нагрузку, оградить от непредвиденных проверок несвойственных функций. Слушайте, на местах, на учителя взваливается все, что угодно. Выборы проводят учителя, агитацию ведут учителя. Чего-нибудь надо сделать, это учителя. За это никто не платит им. Надо их освободить, они же должны готовиться к урокам. Осы орайда президент еден жуушының өзі жұмысқа тұру үшін пара беруге мәжбүр екенін тағы бір мәрте атап өтті. Әсіресе бұл елдің оңтүстік облыстарына тән. Мектепке мұғалім болып келу үшін такса есть, сколько надо дать. Даже уборщица, чтобы устроиться, есть такса. У тебя есть мысли, как с этим бороться? Өткенде Нұр Отан жиналысында да бұл мәселені айтқан болатынсыз. Біз содан кейін арнайы шаралы қабылдадық. Қазір техникалық қызметкерлерді, мұғалімдерді және директорларды да біз қазір сол интернет компьютер арқылы қабылдаймыз. Мемлекет басшысы елдегі жоғарғы қорындарында сынады. Жен ұшынан жалғасқан жемқорлықты жойып, білімге ден қою керек деді. Себебі біздегі білім сапасына сенбегендіктен ел тұрғындары шетелде оқуды жөн санайды. Основные подходы определены, теперь нужно сконцентрироваться на их исполнении. Система методики обучения Назарбаев интеллектуальных школ должна стать единым стандартом для государственных школ. Я имею в виду именно методы и стандарты, которые там есть. Это будет окончательное решение в череде бесконечных реформ школьного образования. Эти школы показали свою эффективность. Конечно, там условия другие. И вообще талантливых детей не может быть 100%. Естественно, там отбор жесткий, мы там готовим элиту, которая поступит на Назарбаев университет и другие. Это правильно, но методика обучения там правильная, международная. Давай его возьмем для остальных школ. Елбасы ұлт денсаулығына да көңіл бөлді. Тіпті халық тұтынатын тауарлар мен азық-түліктің сапасын қадағалайтын бірыңғай комитет құруды ұсынды. Сондай халық жиі жүгінетін емханалардағы учаскелік дәрігерлердің жалақысын кезең-кезеңмен 20% арттыруды ұсынды. Ал қатерлі дертпен мықтап күресу үшін ұлттық ғылыми онкологиялық орталықтың құрылысын биылдан кешіктірмей бастау тапсырды. Я, готовясь к этому центру, даже изучил, какое оборудование. Вот научный центр поставил, называется томотерапия. Первое, томотерапия, точечное лечение. Второе, протонотерапия. Оборудование стоит дорогое, но это уникальное оборудование, которое лечит, не трогая другие ткани человека. Третье, это кибернож, лазерный нож. И четвертое, повышение иммунитета человека. Вот все эти компоненты должны в этом онкоцентре быть. Жолдауда халықты баспанамен қамту жайыда ескерусіз қалмады. 2023 жылға дейін 2 миллион азамат қол жетімді әрі сапалы баспанамен қамтамас етіледі. Ол үшін алдағы жылдары жалпы ауданы 76 миллионнан аса шаршы метр тұрғын үй салынады. Оның 6 миллионнан астамы 7-20-25 бағдарламасы бойынша жүзеге асырлады. Инвестиция есебінен тағы 4,5 миллион шаршы метр баспана бой көтереді. Ол пәтерлердің дені кезекте тұрғандарға несие арқылы беріледі. Осы орайда президент 7-20-25 бағдарламасын сын тезіне алды. Жоба аясында небәрі 2000 адам үй алуға өтініш білдірген. Банктер несие беруге дайын, алайда 20%-дық алғашқы жарнаны төлеуге көбісінің шамасы жете бермейді. Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаев Астананың бұрынғы әкімі енгізген тәжірибені сөз етті. Әсет Исекешев, работая в Астане, он внедрил частичное субсидирование первоначальных взносов по льготной ипотеке из местного бюджета. Сделал же? Скажи всем, как ты сделал. Это говорит о том, что есть возможность дать учителям, дать полиции, дать всем. Бастысы салынған нысандар тұрғындардың өмір сүруіне қолайлы болу керек. Ол үшін елімізде тиісті инфрақұрылым жасалып келеді. Я сейчас езжу, с удовольствием смотрю, что города, областные центры чистые, особенно там, где я проезжаю, наверное.
Да. Как будто я с неба свалился. Я вырос в селе, как Александр Григорьевич Лукашенко сказал. Я жил в селе. Я знаю, что там происходит. Я учился в районе. Я был руководителем города Темиртау, руководителем области Карагандинской. И как секретарь ЦК и правительства, председатель объехал все районы Казахстана. Их было 230 тогда. И знаю, что, как, где лежит. Мне ничего не стоит свернуть и поехать в любой угол. Поэтому красивый безопасный двор, удобный. И качественная инфраструктура. Мы этим занялись. Жолдауда атқамінерлерге артылған тапсырма аз болмады. Айтылған міндеттерді іске асыру үшін үкімет пен мемлекеттік органдар жыл соңына дейін жол картасын әзірлеу тиіс. Ал көздеген меженің орындалуына ұлттық жаңғыру орталығы бақылау жасайды. Арнайы кеңсе елбасының тапсырмасы бойынша құрылады. Осылайша президент жолдауда көзделген меженің іске асуын ерекше қадағаламақ. Назерке Абдрахманқызы, Қорғанбек Көпей, Өмірбек Зымов, Елена Шрайбер, президент телерадио кешені көмегімен Хабар 24 Астанадан. Мемлекет басшысы кезекті жолдауы кезінде жер телімдерін көптеп ендеп алған шенділерді де сынғалды. Президенттің айтуынша, қаланың қақ ортасындағы ат шаптырым аумақты алып алып, бос орынға құрылыс салмайтын қалталылар көп. Әлгі жерді не өзі пайдаланбайды, не өзгенің меншігіне бермейді. Елбасы мұндай бассыздықты дереу тоқтату керек деді. Өйткені ірі шаһарларда әлгіндей пысықайлардың кесірінен аурухана, мектеп пен бөбекжай сынды әлеуметтік нысандарды салу мүмкін болмай тұр. Нұрсұлтан Назарбаев бұл мәселені жедел шешуді бас прокурорға тапсырды. Мне предлагают дать и внутри городах земли, пусть они построят. А нету внутри городах земли. Это отдельный вопрос. Позахватывали имеющие власть люди и сидят, как это, собака на сене. Себе не возьму и другим не отдам. Я уже поручал прокуратуре разобраться, если он не осваивал по направлению, вернуть эти деньги государству. Эти земли государству, чтобы другие могли сделать. Құрметті көрермендер, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты халыққа биылғы жолдауының арнайы шығарылымын бүгін біздің арнамыздан кешкі сағат 21:30-да жаңалықтарымыздан соң тамашалай аласыздар. Президент жолдауында айтылған тапсырмаларды орындау үшін жалпыұлттық іс-шаралар жоспары әзірленеді. Министрлер мен әкімдерге мұндай міндетті премьер-министр Бақытжан Сағынтаев үкіметтің кеңейтілген отырысында жүктеді. Жиынға президент әкімшілігінің басшысы Әсет Исекешев те қатысты. Елбасының биылғы жолдауында айтылған барлық тапсырмасын орындау үшін мемлекет қазынасынан 1 триллион 750 миллиард теңге бөлінеді. Басты міндет елімізде ең төменгі жалақы алатындардың айлық табысын көтеру. 1 қаңтардан бастап ол 1,5 есеге көбейіп 42.500 теңгеге жетеді. Осының арқасында 1 миллион 300 мың адамның айлығы артады. Одан бөлек білім беру және денсаулық саласына жалпы ішкі өнімнің 10% бөлінеді. Осылайша 275 мың дәрігер мен мұғалімнің табысы 30%-ға өседі. Президент тапсырмаларының бірі Астанада жаңа онкологиялық орталық салу. Бұл қадам медицина саласын дамытып, азаматтардың ем іздеп шетелге шабылуын шектеуді ниет еткен. Елбасы жолдауында көрсетілген басымдықтардың мәні мен маңызын әрбір қазақстандыққа түсіндіру Нұр Отан партиясының негізгі міндеті. Бұл туралы бүгін партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев саяси ұйымның құрылымдық бөлім және аймақтық филиал басшыларымен кездесуінде айтты. Жолдауда көрсетілген барлық басымдық миллиондаған қазақстандықтың өмір сүру сапасын одан әрі арттыратыны сөзсіз. Ал бұл әлемнің ең дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылуды көздейтін Қазақстан үшін басты талаптардың бірі. Осы мәселеге ерекше назар аударған Мәулен Әшімбаев елбасы жолдауы халықтың әл-ауқатының жақсартуға бағытталған тарихи құжат екенін айтты. Елбасымыздың жолдауы еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының өзекті мәселелеріне және қазақстандықтардың әл-ауқатын одан әрі арттыру мәселесіне арналған, өздеріңіз білесіздер. Енді біздің партиямыздың мақсаты елбасының жолдауында айтылған негізгі идеяларды, негізгі ұсыныстарды халыққа жеткізу, түсіндіру бір жағынан.
Екінші жағынан осы елбасы жолдауында берілген үлкен тапсырмаларды орындаудың барысына қоғамдық бақылау жүргізуді біз енді қолға алуымыз керек. Елбасы Қазақстан халқына арнаған жолдауында кәсіпкерлікті дамыту жайына ерекше көңіл бөлді. Мемлекет басшысы бизнес өз жұмысын жаңадан бастау үшін 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап шағын және орта кәсіпкерлік үшін салық амнистиясын жүргізуге кірісуді тапсырды. Бұл кәсіптен нәсіп тауып отырғандар үшін үлкен көмек дейді Ақ жол партиясының мүшелері. Елбасымыз сол салық амнистия өткізу керек деп жариялаған кезде залда отырған көпшілік қуанып кетті, да бірақ елбасымыз айтты, оны аса қуанмады. Себебі мәселе ол салықты жалпы кешірмеу емес. Бұл деген салық үстінде, яғни өзінің негізгі сома үстінде қосқан штрафтары, не айыппұл деген пениясын алып тастау. Айыппұлдары, пениялары өскеннен кейін олар кейде тіпті өз салықынан 2-3 есе көп болып кетеді. Соның арқасы кейбір біздің кәсіпкерлеріміз банкротқа шейін ұшыратты. Ол дұрыс емес. Қазір егер хотя бы мына пенияны штрафты алып тастаса, кәсіпкерлерге әсіресе шағын және орта бизнеске үлкен жеңілдік болайын деп отыр. Мемлекет басшысының бүгінгі жолдауда айтқан мәселелерін жүзеге асыруда заң шығарушы орган, сенат пен мәжілістің атқарар рөлі зор. Депутаттар енді болашағымызды бағдарлаған бұл бастамалардың орындалуына күш салмақ. Мемлекеттің басты байлығы оның халқы. Елбасы кезекті жолдауында қазақстандықтардың әл-ауқатының жақсаруына бағытталған бірнеше міндетті атады. Олардың барлығы тұрғындардың өмір сүру сапасын арттыру үшін жасалып отыр. Ендігі жерде президент жүктеген міндеттерді заңдық тұрғыдан бекітіп, оның іске асырылуына жол сілтеу қос палатаның міндеті. Депутаттардың айтуынша, мемлекет басшысының әрбір жолдауы еліміздегі әр отбасы үшін өте маңызды тарихи құжат. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың биылғы жолдауы бүкіл халықтың, әрбір азаматтың жағдайын жақсартуға арналған ерекше стратегиялық жоспар. Онда отбасы, тұрғын үй, шағын бизнес, сонымен бірге әлеуметтік саланың барлық бағыттары бойынша маңызды міндеттер қойылып отыр. Ең бастысы, олардың барлығы жүзеге асатын нақты және қажетті мақсаттар. Сондықтан бұл жолдау табыстарымызды сақтап, олардың одан әрі күшейтуге үлкен мүмкіндіктер береді. Медициналық қызметтің сапасы, тұрғын үй, жол, ауыз су, халықты дәл осы мәселелері толғандырады, деді елбасы. Әрине, сапалы қызмет көрсету еңбекақыға байланысты. Осыған орай әлеуметтік сала өкілдерінің бір қатарының жалақысы көтеріледі. Бұл әсіресе ауылды жерлерде жұмыс істейтін мамандар үшін үлкен қолдау болмақ. Алғашқы медициналық көмектің сапасы ол өте бір өтімді жақсы нәрсе. Себебі сол учаскелік дәрігер дер кезінде диагнозын қойып, жақсы емін өткізсе, 70-80% адамның сауығып кеткеніне ықпал жасайды, және де аурудың асқынуына жол бермейді, профилактикасын жасайды. Сондықтан әрине мына алғашқы медицина көмек көрсететін дәрігерлер, оның ішінде отбасы дәрігерлердің айлығын көбейту, бұл өте үлкен жақсы жаңалық. Осындай жағымды жаңалықты педагогтар қауымы да қуана қарсы алмақ. Дәл ұстаздар күні қарсаңында елбасының мұғалімдер мәртебесін көтеру туралы заңды қабылдау жайында тапсырма жүктегені бүкіл білім саласы қызметкерлері үшін ерекше тосын сый болғаны анық. Өскелең ұрпақ өкілдері үшін де қуанышты хабар бар. Мемлекет басшысы келер жылды жастар жылы деп жариялауды ұсынды. 19 жыл осы жастарға арналып отыр. Осы мәселені біз бәріміз көтеруіміз керек. Жастарды дұрыс тәрбиелеуіміз керек. Отанына еңбек жасау керек. Ол әлгі патриоттық сезім өзінің отбасынан басталады. Сондықтан отбасына көңіл бөлу керек. Мектепке көңіл бөлу керек. Жастар шетелге оқуға көп кетіп отыр. Қанша оқып қайтады? Ол нені көрсеткіші? Біздегі жоғарғы оқу орындарының білім сапасының төмендігін көрсеткіші. Сондықтан осыған қатысты өте қатты айтты. Алдағы уақытта жоғарғы оқу орындарының білім сапасын анықтайтын бірден бір критерий ол тікелей сол жоғарғы оқу орнын бітірген балалардың жұмысқа тұруымен ғана өлшенеді. Келесі жылдан бастап құқық қорғау органдарын жаңғыртуға арналған бағдарлама жүзеге асырылады. Штаттық құрам оңтайландырылады, жалақы артады. Ішкі істер саласы мамандарын дайындайтын жоғары оқу орындарының білім беру жүйесі өзгермек. Олардың кәсіби біліктілігін арттыруға байланысты да тың жаңалықтар бар. Ішкі істер органдары тек қана репрессиялық орган емес, оның өзінің бағытын түбегейлі өзгерту керектігі айтылды. Оның ішінде ол жаңағы полицияларға тек қана мынау құқық бұзушылық
немесе жаңағы қылмыстылық жасалған кезде ғана адам азаматтар соларға келмеу керек. Барлық жаңағы штаттан тыс ситуациялар болған кездерде келіп, солармен бірлесіп жұмыс істейтін және халықтың сеніміне ие болатын орган болса деген жаңа айтылды. Жолдауда экологияға қатысты мәселелер де тыс қалған жоқ. Мемлекет басшысы өндірістік кәсіпорындардың табиғатты ластауға жол бермеу қажеттігін ескертті. Бұдан былай экологияға зиян келтіретін өндіріс ошақтарына бақылау күшейеді. Мысалға, Европада экологияға қаншама көңіл бөліп жатқанын басып айтты. Сол сияқты біздегі осында жұмыс істеп жатқан шетелдік отандық кәсіпорындардың компаниялардың барлығының осы ауаны ластау үшін тәртіпті қатаңдату мәселесін өте дұрыс айтты деп ойлаймын. Өйткені біз болашақта мына еліміздің табиғатын, бүкіл жер байлығын, ресурсын сақтау үшін соның барлығын біз сақтауымыз керек. Ал жаңадан құрылатын ұлттық жаңғыру кеңсесі реформалар мен негізгі стратегиялық құжаттардың жүзеге асырылуын бағалайтын болады. Жаңғыру жөніндегі жұмысқа жаңаша серпін берілетіндігі, атап айтқанда ұлттық жаңғыру комитеті құрылатындығы болды. Осы бойынша көптеген шаруалар атқарылатындығы айқын айтылды. Атап айтқанда халықтың әл-ауқатын көтеру үшін ең төменгі жалақыны 1,5 есеге көтеру, шағын және орта бизнеске салық амнистиясын жасау. Шағын орта кәсіпкерлік дамыту, әсіресе ауыл кәсіпкерлігін дамыту мәселесіне көңіліме ұнады. Себебі халқымыздың 40%-дан астамы бүгін ауылдық жерде тұрады десек, сол ауыл шаруашылығын дамыту, оның ішінде біздің мемлекетіміздің, еліміздің үлкен бір саласы бұл балық шаруашылығы. Қазіргі кезде балық шаруашылығын дамыту, оның ішінде сол балықты өңдеу ші кәсіпорындарға қолдау өте қажет. Ауыл шаруашылығы өнімдерін терең өңдеу мәселесі, содан кейінгі бұл енді мынау сыртқа шығарылатын, экспортталатын тауарлардың түрін көбейту. Сонымен қоса тағы да мынау біздің еліміздегі тауар өндірушілердің өнімдерін қолдау мәселелері бұл. Бұл елбасының биылғы жолдауындағы мәселелердің бірі болып отыр. Президенттің әрбір жолдауы қашанда өзекті мәселелерге арналады. Бұл жолғы бастамалары да көкейкесті әлеуметтік жайттарды қамтыды. Енді осы халықтың өмір сапасын жақсартуға арналған мемлекет басшысы жүктеген тапсырмаларды үкімет болып, ел болып іске асыру міндеті тұр. Қарлаш Қайыпбекова, Ержан Рахматбердиев, Хабар 24, Астана. Ел дамуының бағдарына айналған жолдау жағымды жаңалықтарға толы болды. Елбасының үндеуінен кейін шешімін таппай жатқан талай мәселеге тың серпіліс беріледі дейді қазақстандықтар. Мысалы, ұстаз мәртебесінің заңмен бекітілуі жер-жердегі мұғалімдер қауымын айрықша қуантты. Елбасы атап өткендей, ұстаздарға білім беруден басқа жұмыс жүктелмеуі тиіс. Сондықтан олар бұл заң жобасының ағарту ісіне оң септігін тигізеріне сенімді. Мұғалім өзінің бұрынғы статусына жоғалып қалған. Сол себепте мына статусты көтеру ол керекті мәселе. Себебі бізде мектептер қай жерде болмаса да мына сайлау кезінде субботник болса және басқа да бір іс-шараларға оларды тартады. Одан кейін қашан біз жақсы маманды даярлаймыз? Ол статус өзгергеннен кейін жастар педагогика мамандықты таңдайтын болады. Жалақысын көтергеннен кейін кішкене педагогтың миссиясы осы өмірде көтеріледі. Кез келген қоғам жұмысы болсын, кез келген шаруашылық жұмысы болсын, соған ылғи бұрмалап соны жасауға бағыттайды. Мұғалім өз жұмысымен тек қана бала тәрбиесімен білім бермеген шұғылдану керек. Осы қабылданайын деп жатқан заң бұл көп заңдардың ішіндегі ең бір сондай керемет заң болып есептелуге тиісті. Елбасының жолдауында көптеген мәселелерді қозғаған. Соның ішінде білім беру мәселесінде көп тоқталды. Ол жаңағы стандартқа сай болу керектігі және сонымен қатар жаңағы мұғалімдердің жүктемесін азайту, олардың еңбек ақыларын көбейту, жалпы мектеп білімге, ғылымға дамыту жолдары атап көрсетті. Мұның бәрі елбасымыздың үлкен жолдауы, біздің үлкен қуанышымыз, жалпы келесі жоспарымыз болып табылады.